Полицейлер қанша ескертсе де, алаяқтардың арбауына түсіп қалатын қостанайлықтардың саны керісінше артып отыр. Облыс орталығында зейнетақысын тірнектеп жинаған қарт кісі 500 мың теңгесінен айырылып қалды. Құқық қорғаушылар қылмыскерлер күн сайын алдаудың түрлі тәсілдерін ойлап табатындарын айтып, кезекті рет дабыл қағуда. Тек қана соңғы 10 күнде облыс тұрғындары 50 миллион теңгеден астам қаражаттарын алаяқтардың қолына ұстатып жіберген. Телефон алаяқтығы. Күн сайын бұны талай мәрте естіп жүрсек те, олардың құрған торына әрбір 10-шы қостанайлық шырмалып қалады десек өтірік емес. Немереңіз жол апатына түсіп қалды, хал үстінде. Жылдам ақша аударыңыз, әйтпесе құтқарып ала алмаймыз. Қазір сізге курьер келеді. Осылай деп бейтаныс адам қоңырау шалғанда, қалада тұратын қарт кісінің ойлануға да шамасы болмай қалған. Бәлен айдан бері зейнетақысын үнемдеп, жиған терген 500 мың теңгесін алаяққа өз қолымен бере салған. 15 числа у нас был прям вал телефонных звонков. Бұл факты 15 маусым күні тіркелді. Әрине, әлгіндей деп хабарлағанда кез келген адам сасқалақтап қалады. Оның үстіне әжейдің жасы үлкен егдексі. Бар ойы немересінің амандығы болған. Қағаза орап, курьерге бере салған. Кейін немересі аман сау кешке үйіне оралғанда алданғаның бірақ түсініп полиция бөліміне арыз жазған. Әлеуметтік желілердегі көптеген жарнамалар, мемлекеттік органдар мен банктердің атынан келген хабарламалар және басқа да көптеген ескерту ақпараттарына өте мұқият болу керек. Жеке деректерді ешкімге бермеу керектігін естен шығармаңыздар деп кезекті мәрте ескертеді полицейлер. Студенты готовы ищут заработок в сети интернет и ищут схемы по заработку. Алаяқтармен бірге жұмыс жасайтындардың басым көпшілігі студенттер. Ақша табу мақсатына жұмыс іздеген олар осындай қадамға барады. Оларға ұрланған қаражаттың 10% беріледі. Егер де ұзақ уақытты қажет ететін болса, алаяқтар олардың пайыздық мөлшерін 20-25%-ға дейін де көтеруі мүмкін. Бұндай жағдайда олардың үстінен сыбайластық фактісі бойынша іс қозғалады. Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жүргізген әлеуметтану зерттеудің деректері бойынша респонденттердің 58,8% қаржылық алаяқтыққа тап болады. Көбінесе телефонмен және интернет арқылы. Ең көп таралған тәсілдер ұялы телефонға немесе қалалық телефонға қоңырау шалу 51,5%. Сондай-ақ әлеуметтік желілер мен мессенджерлердегі хабарламалар 33,4%. За прошедшие 10 дней на территории города... Соңғы 10 күнде телефон алаяқтығы бойынша 20-дан астам жағдай тіркелген. Келтірілген шығын көлемі 50 миллион теңгені құрады. Аталған 20 жағдайдың 15 фактісі бойынша қылмыскерлер құрықталды. Ұрланған қаржының бір бөлігі қайтарылды. Қазіргі күні тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ сайттарға өтініш қалдырған интернет қолданушылар ақшасынан айырылатындай тәуекелге барады. Алаяқтар алдымен оның жеке деректерін қолға түсіреді, сөйтіп телефон арқылы хабарласып, ақшаны өз реквизиттеріне аудартып алуға әрекет етеді. Егер сіз немесе сіздің таныстарыңыз осындай сайттарға, мобильді қосымшаларға тап болса, немесе телефон алаяқтарының құрбаны болса, алаяқтық фактісі бойынша істі қарау үшін құқық қорғау органдарына тиісті өтінішпен жүгінуді ұсынамыз, дейді полицейлер. Гүлім Қажымқызы, Радион Бабич, қостанай телеарнасы.